Сомдық, өзенге кеп лақтырдық. Кеуін балта мен бөлшектеген қатынға көмектескен көршісі жаңа деректермен бөлісті. Көршісі елдің сұрау бойынша сасыған ет толы екі бөшкені келес өзеніне алып барған. 2023 жылдың 9 тамызында Түркістан облысында 35 жастағы келіншек кеуін өлтіріп, денесін суға ағызып жіберген. Үш күн бойы иісі шығып кеткен мәйітті қатын көршісіне өтініш айтып, өзенге лақтыртқан. Өлі денені өз қолымен суға ағызып жіберген Руслан Хасенов оқиғаның қалай болғанын айтып берді. Ұйықтап жатқан жерімде Руслан деді: «Не болды, тыныштық па?» дедім. «Екі қой бар», деді. «Бөшкеде сасып кеткен, жүнімен», деді. «Не істеу керек оны?» дедім. «Бара алмаймын». «Бақтияр ұрсады», дедім. «Қоймай қойды». 20 минуттай сөйлесіп отырдық. «Қоймай қойған соң көлікті оталдырдым да багажды аштым. Эмульсия шелек және екі бөшке болды. Көк бөшке. Әкеп қойған бөшкесін көлікке салып осылай жаптым. Сосын осы өзенге лақтырдық. Іздеуге келген кезінде осы жағасында шет жақтарында өкпелер түсіп жатқан еді. Сосын судан алып шетке шығардық», дейді көршісі. Айта кетсек, оқиға Түркістан облысы Сарыағаш ауданында болған. 35 жастағы қатын 14 жыл отасқан кеуін аса қатыгездікпен пышақтап, денесін балталап бөлшектеп тастаған. Жасаған қылмысын жасыру үшін мәйітті екі бөшке мен шелекке салып өзенге ағызып жіберген. Марқұмның туыстары келіншектің мұндай сорақылықты жалғыз істеуі мүмкін емес дейді. Құдай сақтасын, неткен қатыгез жандар. Қазіргі таңда ақыл есінен алжасқан, психологиялық ауытқуы бар адамдар осылай өмір сүріп жатыр. Сақтықта қорлық жоқ. Агрессивті, қауіпті мінезді адамдардан сақ болған абзал.